Армысыз көрермен, есендікте өзеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Тізгінде мен Гүлфайруз Пірмағамбетова. Маусым айының 20-шы жаңасы бейсенбі тек берекелі бастамаларға, хәм сүйіншілейтін жаңалықтарға толы болғай. Ендеше күнтізбедегі тағы бір жаңа күн жемістері табысты өтсін. Алда сынар әдемі ән тек сіздер үшін. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Бүгін дүниежүзілік зообақтардағы пілдерді қорғау күні. Иә, қағыс естіген жоқсыз. Бұл мерекені атап өту туралы бастаманы 2009 жылы жануарларды қорғау ұйымы көтерген. Күнтізбеде сізбен біз естімеген атаулы күндер көп ақ. Бұдан бөлек бүгін әлемде халықаралық Wi-Fi күні аталып өтеді. Ал бұл күннің басты мақсаты жаһандық бастама цифрлық теңсіздікті жоюды көздейді. Себебі ғаламтор арқылы бұқараның білімін ғана емес, компьютерлік сауатында арттырып, көзқарасын кеңейтуге болады. Бүгінде әрбір мемлекеттің экономикалық дамуы цифрлық әлеуетке тікелей байланысты. 20 маусым елімізде және жаһан жұртшылығында тағы қандай оқиғалармен ерекшеленеді екен, экранға зер салсақ. 1925 жылы КСРО мемлекеттік банкінің Қазақ өлкелік кеңесі ашылды. Ал 1930 жылы Жоғары Марианна көмір қабаты бойынша бірінші Қарағанды шахтасының құрылысы басталды. 1991 жылы Қазақ КСР Жоғары кеңесінің Қазақ КСР ұлттық мемлекеттік банкінің жарғысы туралы қаулысы қабылданды. 1992-де Қазақстан Республикасы түркі мәдениеті және өнері мәселелері жөніндегі бірлескен комитет мүшесі атанды. Сондай-ақ Алматыдан Үрімжіге алғашқы халықаралық теміржол қатынасы ашылып, бірінші жолаушылар пойызы жолға шықты. 2000 жылы Астана әкімдігі мен Мәскеу үкіметі экономикалық, ғылыми-техникалық және мәдени шараларға байланысты келісімге қол қойды. 2003 жылы еліміздегі жер реформасының маңызды актісі Қазақстан Республикасының жаңа жер кодексі қабылданды. 2013 жылы белгілі қазақстандық әнші, композитор, үркер тобының негізін қалаушы Айдос Сағат Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі агенттігінің Қазақстандағы алғашқы ерікті елшісі атанды. 2014 жылы Қазэйосат 2 қазақстандық жерсерігі орбитадан алғаш рет телеметрикалық ақпарат берді. 2017 жылы режиссер Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол» фильмі Нью-Йорктегі кинофестивальді үздік көркем фильм атанды. Шет елдердегі оқиғалар тізбегіне ойыссақ, бүгін дүниежүзілік босқындар күні Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша Африка босқындарының күнімен қатар аталып өтеді. Ал Ресейде жыл сайын мина торпеда қызметінің кәсіби мейрамы тойланады. Бұл қызмет әскери теңіз флотына жатады. Мейрамды атап өту 1996 жылы ресми түрде бекітілген. Аргентинада мемлекеттік ту күні аталып өтеді. Аргентина оңтүстік Американың оңтүстік шығысында орналасқан мемлекет, астанасы Буэнос-Айрес қаласы. Ресми тілі испан тілі, сонымен қатар ағылшын және итальян тілдері де кеңінен қолданылады. Ақша бірлігі аргентино. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлттық колоритпен тарихты бейнелеу қазақ сурет өнерінің ең биік шыңы. Әр кәсіби суретшінің туындысы қазақ болмысы мен ұлттық нақыштың тарих беттерінде айна болып қалуына сеп болады. Міне осындай картиналар өңіріміздегі Салихеттен Айтбаев атындағы көркемсурет галереясында топтастырылған. Сыр елінің өткені мен бүгінін ұштастырып, жаңа қырынан суреттеген көркем композицияларға қарасаңыз көз тоярлықтай. Тарихқа бір сапар шегіп келесіз. Мұнда жергілікті суретшілермен қатар Қырғызстан мен Өзбекстан елдеріндегі бейнелеу өнерінің шеберлері тарихи туындыларда қойылған. Сырдың сырлы әлеміне бойлағыңыз келсе, сюжет көріңіз. Көрейін. Бойлық қылқалам шеберлерінің қай туындысын алып қарасаңда көз сүйсінеді. Көркем сурет галереясына бас сұқсаңыз, қабырғада ілінген шексіз қиял мен шалқар шабыттан туған түрлі туындыларды көруге болады. 90-нан астам картина қойылған. Әсіресе қазақ батырларының кесек тұлғасы, Қызылорда тарихынан сыр шертетін бейнелер, хәм киелі мекен, сығанақ, отырар кескіні, сыр тарихы сынды картиналар көпшіліктің көзайымына айналғандай. Сыр өңірінің жаңарған келбеті мен киелі орындары да сәтті бейнеленген.
әр туындыда әр суретшінің айрықша қолтаңбасы айқын көрінеді. Барлық суреттің өзіндік ерекшелігі, әрбір суретшінің өзінің қолтаңбасы, бояуы, Сыр өңірінен шыққан батырлар, Жанқожа батыр, Бұқарбай батыр, Баймұрат батырдың бейнелері бейнеленген, елеулі оқиғалар, тарихи көріністер бейнеленген, және біздің теміржол вокзалы, ана және осы, екі жылдың көлемінде облыс әкімінің қолдауымен көп деген ғимараттар бой көтерген болатын. Өнер орталығы сол Сұлтан Бейбарыс көшесінің бойында орналасқан, анаға тағзым, отбасы орталығы көп деген бой көтерген ғимараттардың бейнесі салынды. Сонымен қатар Сыр анамыздың бейнесі, теміржол вокзалы және қалалық демалыс паркінің алдындағы батырларымыз Қобыланды батырдың, Жалаңтөс батырдың бейнелері салынған көп деген жаңа туындыларымыз дүниеге келді. Халық келіп көруде, және жазғы мектептің лагердің балдары келіп тамашалап жатыр. Көрме тамыз айына дейін жалғасын табады. Бізде Сыр елінен шыққан белгілі әлемге танымал қылқалам шеберлері бар. Яссави Ағытаев, Аманкелді Кененбаев, барлығы да атақты деп айталамын. Қазіргі таңда осы біздің Қазақстан суретшілер одағының мүшелігіне енген 30 суретшіміз жұмыс жасайды. Біз олардың жұмыстарын халыққа насихаттауда тынымсыз еңбек етудеміз. Ал мына Сыр тарихы картинасына көз тастасаңыз, Сыр елінің бар қазынасын осы бір туындыға жиып қойғандай. Бұл Тараз қаласының атақты суретшісі Рахат Сапарәлиеваның авторлық туындысы. Киелі топырақта туған танымал тұлғалар, өңіріміздің брендіне айналған күріш, мал, балық шаруашылығы, басты қазына мұнайымыз, бәрі-бәрі бір картинада үйлесім тапқан. Сәтті шыққан туынды деп осыны айтса керек. Сығанақ пен Отырардың кіндігі егіз қала екен бейнелеген бұл суретте алыстан мен мұндалап тұр. Бұдан бөлек Сыр елінің бүгінгі келбетін айшықтайтын жаңа ғимараттар бейнесі де көзін жауын алады. Біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды жалғастырамыз. Елімізде букмекерлік кеңселерді жағалап, бәс тігемін деп бәлекетке бас тігіп жүрген жастар қатары көбейіп тұр. Деректерге сүйенсек, лудамандар саны өткен жылы 350 мыңға жеткен, ал биыл құмар ойынның тұзағына түскендер саны 400 мыңнан асып отыр. Өкініштісі, статистикалық сандар жылдан жылға өспесе кеміген емес, қайтпек керек. Бұл тіркеуге енген жандар саны ғана, тіркелмегені қанша. Ал елімізде лудоманиямен күрес қалай жүруде, қоғам басына түскен бұл дертті қалай алдын алуға болады? Осы және өзге де сауалдарға жауапты студия төріне келіп жайғасқан меймандарымыздан іздейміз. Таныс болыңыздар. Облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаменті басшысының орынбасары Медеу Таубай және облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаментінің аса маңызды істер жөніндегі тергеушісі Майра Оралбаева. Студия қонақтарына қояр сұрақтарыңыз болса, нөміріміз экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Хабарласыңыздар көрермен. Студия төріне қош келдіңіздер. Қазір елімізде осы құмар ойынға тәуелділік мәселесі өткір болып тұр ғой. Ал сандарға келекші, сандар не дейді? Өңірде лудоманияға қатысты қанша дерек тіркеліп отыр қазіргі таңда? Саламатсыз ба? Біздің Қызылорда облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті жалғыз органның міндеті қылмысты анықтау, оны тергеу ғана емес, заңбұзушылықтардың алдын алу болып та табылады. Біздің департаментпен соңғы 2 жылда 23 заңсыз ойын бизнесіне қатысты қылмыстық істер тіркелген. Оның 22 қылмыстық ісі тергеумен аяқталып, сот шешімдері шығарылған. Сонымен қатар ағымдағы жылдың осы 6 айында 3 қылмыстық іс тіркеліп отыр. Оның жаңағы қазіргі таңда өзіңізге белгілі Instagram желісі, сосын TikTok желісі арқылы жаңсыз құмар ойындарын ойнату көбейіп отыр бізде. Жалпы соңғы жылдарды алғанды болсақ, осы 2024 жылдың 6 айлығында Instagram желісі арқылы жаңсыз құмар ойын ойнатырған азаматтың қатысты қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық іс сотқа жолданып, сот шешімімен 2 жылға жаңа мерзімге шектеу беріліп, оның жаңа мүліктері толығымен тәркіленді. Сонымен қатар қылмыстық
жергілікті жолмен түскен кіріс 13 миллион теңгесі мемлекетке тәркіленіп отыр. Жалпы департаментпен қазіргі таңда екі қылмыстық іс тергеліп атыр. Оның бірі TikTok желісі арқылы, біресі жаңағы компьютерлік ойындар арқылы. Енді бұл лудомания қазір үлкен мәселеге айналған соншалық, мынау ел президентінің өзі баса назар аударды. Дәлірек айтсақ, биыл наурыз айындағы ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев азаматтардың жекелеген санаттары үшін құмар ойындарға қатысты шектеуді күшейтуді тапсырды. Осы тұста аймақта осы лудоманиямен күресте қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі таңда? Енді саламатсыздар ма? Құрбан ойынның құмарына айналмаудың бірі ол алдын ала жұмыстарын жүргізу. Біз енді осы үш жыл көлемінде департаментпен көптеген халықпен кездесулер болады. Одан бөлек біз барлық мектептерге, университеттерге, колледждерге өзіміз барып оқушылармен кездесіп, өткені енді қазір біз білеміз, қазір құмар ойын деген үлкен дерт болып кетті. Оны жаңағы алкоголизм, басқа наркомания деген аурулар бар ғой, енді одан да зор ауру деп айтсақ болады. Өткені ол қазір интернет желі арқылы ол жаңағы көбейіп бара жатыр. Енді біз былтырғы жылы бүткіл аудандарға барып өзіміздің департаменттің қызметкерлері сол жерде колледж мектептер бар, сосын аудан тұрғындарымен барлықтарымен кездесу өткіздік. Кездесу барысында енді бұл жерде біз осы құмар ойындар туралы айтамыз. Сосын өздеріңіз білетіндей қазір қаржы пирамидасы деген көбейіп кетті. Сол осы екі тақырыпта кездесулер өткізіп, жаңағы бейнероликтер дайындалады бізбен арнайы, соларды көрсетіп, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді эфирден кейін осы құмар ойынға қатысты, мысалы үшін көп кездесуден кейін жеке өзімізге келіп көп сұрақтар қойылады. Ол жерде көбінесе жас өспірімдердің, жас азаматтардың әке-шешелері келіп сондай көп сұрақтар қояды. Содан біздің енді білуім бойынша енді жастар көп сондай нәрсеге өз құмар болып жүр қазір. Сосын қазір білесіздер, кредит алу деген оңай нәрсе ғой. Сосын кредит алып, сол әке-шешесі төлеп, артынан сөйтіп жүргеннен кейін ол кісілер кездесуден кейін келіп көп сұрақтар қояды. Енді біз барынша кездесулерде түсіндіріп айтуға тырысамыз. Одан бөлек біз мектептерге көп барамыз, студенттермен көп кездесеміз. Жақында осы айдың өзінде республикалық деңгейде бізде үлкен форум өтті. Өздеріңіз көрген шығарсыздар, көрсетіп жатыр жан жақтан. Барлық өңірде бірдей бір уақытта тікелей эфирмен, блогерлердің қатысуымен, басқа-басқа азаматтардың қатысуымен сондай жұмыста жүргізу алдын алу шаралары оның барлығы. Енді сол оны біз тоқтатып жатқан жоқпыз. Қазір енді осы үш айда каникул кезінде енді біз балдармен кездеспейміз, бірақ үлкен мекемелерге барып, былтыр мысалы үшін біз Қазалы, Арал ауданында, Аралтыс, Ырза деген сияқты мекемелерге жеке өзіміз барып кездесу өткізіп жүрміз. Сол жұмыстамыз. Сосын енді бейнероликтер дайындалады телевидениеге, барлықтарына оны жариялап, социальный ролики дейді ғой, соларды жасап мектептерде, поликлиникалардың ішінде мысалы үшін соларды ұсынамыз қоюға. Сосын автобустардың ішінде аудиороликтерді қоюға. Енді алдын алу жұмыстары сондай түрде жүргізіліп жатыр. Жалпы осы лудомания тұзағына көбінесе қай жастағы азаматтар жиі түседі? Енді қай жастағы деп мен нақты сізге айта алмаймын. Статистикасын біз негізі жүргізмейміз. Өзіңіз білетіндей негізі лудомания деген ауруды былтыр мен қателеспесем қазан айынан бастап бізге енгізілді Қазақстанда. Оның алдында лудомания деген ауруды негізінде протоколмен емдеп ондай бізде ауру тізіміне ол енгізілмеген. Енді былтыр қазан айынан бастап ол енгізілді. Осы жақын арада бізде неге сол мамандармен кездесіп мен өзім жеке сондай сұрақтарым болғаннан кейін барып сұрағанмын, сол енді қазір емделіп жатыр дейді. Енді нақты мен қазір қанша адам емделіп жатқанын айта алмаймын, бірақ былтыр қазан айынан бастап осы ауру деп айтсақ болады, уже емделуді бастап жатыр.
Осындай теріс жолға түскен азаматтарға психологиялық тұрғыдан болсын, мынау қарызға белшесінен батып, қарыз алып жатыр дедіңіз ғой жаңағы мысалға, жасөспірім балдар болсын, соларға құқықтық тұрғыдан бір кеңестер беретін орталықтар бар ма біздің өңірде? Негізі ондай азамат пен азаматшалармен психологтар жұмыс жасау керек. Енді оның негізі және маманы психологтар деп айтады ғой. Сол бар. Жаңа бізде психбольницаның ішінде, оның ішінде ашылған, мысалы үшін отделение. Сонда арнайы бөлім бар, иә? Арнайы бөлім емес, бұл ауру болып емделгеннен кейін оның протоколы бар ғой. Сол протоколымен олар емдейді. Сосын негізінде департаменттің жанында бізде қоғамдық кеңес деген бар. Қоғамдық кеңеске біз жаңа білім басқармасының мысалы ішінге бір қызметкерін қосқанбыз. Қорқыт Ата университетінде бар бізде. Сосын психолог маманымыз бар. Біз кездесулерге барған кезде сол жерде біз айтамыз. Мысалы үшін, ешқандай адам келіп айтпайды ғой, мен уламанмын немесе мен отбасымда осындай жағдай болып жатыр деп. Сол себептен кездесулерде біз айтамыз, бізде осындай қоғамдық кеңес жұмыс істейді, ол жерде психологтар бар. Олар көмек көрсете алады сізге. Егер де сіздер бізден келіп жаңа номерін барлығын беріп, біз кездесуге болады. Бізде осы бір қоғамдық кеңестің ішіне кіретін бір психолог маман бар. Сол кісі жұмыс істейді бізбен бірге. Арнайы мектептерде, жоғары оқу орындарында. Мектептерде негізінде барлықтарында психологтар бар ғой. Біздің департаментте психолог жоқ. Жаңа айттым ғой, қоғамдық кеңес бар бізде. Сол қоғамдық кеңестің мүшесі болып біз бір психологты қосқанбыз. Бұл қоғамдық кеңес құрған себебіміз, былтыр біз наурыз айында қоғамдық кеңесті құрдық. Не үшін біз оны құрдық? Қазіргі таңда енді біз қалай алдын алу шараларын жүргізіп жатырмыз ғой. Сол себептен балдармен қалай жұмыс жасау керек. Сол үшінге біз сондай ұсыныс айттық басшылыққа. Сонымен қоғамдық кеңес құрылып, енді ол жерде педагог та бар, психолог та бар, жастар орталығының маманы бар. Солар бірге отырып ақылдасып, қандай түрде роликтер жасауға болады. Чтобы оны балдар мысалы үшін ке біздің кейбір жасаған роликтарымыз түсінбеуі мүмкін. Ол өз мысалы үшін ке егер де ол педагог, маман, психолог болса, қай тілде балдарға жеткізуге болады деген негізінде сол немен құрдық біз кеңесті. Енді осы кеңестің жұмысы арқылы биыл бізде екі үлкен шара өтті. Біреуі бүткіл облыс деңгейінде балаларға қаржылық сауаттылық туралы деген садиктегі балдардың арасында бүткіл аудандардың ішінде сондай конкурс өтті. Жеңімпаздар осы облысқа келіп қатысты. Біз өзіміз комиссия мүшесінде болдық. Одан бөлек осы құмар ойын темасында ол енді жоғары кластың балдары, колледждің, университеттің студенттерімен ол темаға да бір үлкен іс-шара өткізді білім басқармасымен бірлесіп. Олар жаңағы ол жерде ойларын тыңдап балдардың кім не айта алады, алдын алу шаралары сондай жүргізілді. Енді Медеу Дулатұлы, өзіңізге сауал жолдағым келіп отыр. Мынау кей букмекерлік кеңселерді қазір жауып тастап жатыр ғой, енді жабылғанымен құмар ойын мынау әлеуметтік желінде де еркін жайлап алып отыр. Әсіресе TikTok желісінде құмар ойындарының онлайн трансляциясы қазір жанданған уақыт. Бұл ретте осы әлеуметтік желідегі келеңсіздіктерді қалай реттеуге, қалай жоюға болады? Қазіргі таңда біздің департаментпен профилактикалық жұмыстар жүргізу нәтижесінде жыл басынан кибернадзор жүйесі арқылы 500-ге жуық сілтемені бұғатталды. 5 жаңа аккаунт жойылып, жабылып отыр. Жұмысы тоқтатылды 5 аккаунттың. Жалпы сіздің айтып отқан неңіз өте орынды. Инстаграм желісі арқылы, TikTok желісі арқылы қазір көптеген жаңағы заңсыз құмар ойындарын ойнату қалыптасып кетті. Да? Онлайн үйінде отырып ап, үйінде отырып, пайда табу. Соның жаңа бір айтып өткенімдей, Қызылорда облысының жаңағы ауданының тұрғыны Инстаграм желісі арқылы ойын ұйымдастырып, жаңа заңсыз құмар ойын ұйымдастырып, тікелей эфирге шығып, тікелей эфирден жаңа қатысушыларды, бұл жерде енді жас шамасы немесе басқа да не алмайды. Жалпы TikTok, Instagram желісіндегі тікелей эфирде ойындар ұйымдастырылып отырғандықтан ол не алмайды. Бізбен анықталып ұсталғаннан кейін
біз жаңағы тексеру барысында қылмыстық кірісі 13 миллион теңге екенін анықтадық оның. Одан бөлек қаншама жаңағы не дейді біздегі жаңағы аккаунттары бар ғой жаңағы. Соны кибернадзор арқылы бұғаттауға жұмыс жасалды. Қазіргі таңда енді толығымен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жаңағы Instagram, TikTok желісінде жансыз құмар ойын ойнату Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 307-ші бабының талабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық істер келеді бізбен. Сонымен қатар айта кету керек, қазіргі таңда жалғыз ол Instagram, TikTok желісі емес, үй-жайларды да жалға беріп, компьютер арқылы жаңағы заңсыз құмар ойындарын ойнатып жатқан мәселелер де көп. Бұл жерде де айта кету керек, жаңағы жалғыз ол не жүргізген заңсыз құмар ойын жүргізген азаматтар ғана қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Бұл жерде үй-жайларды да жалға берген азаматтар қылмыстық жауапкершілікке тартылатындығын ескерту керек. Соны сіздер қаншалықты тексересіздер? Мысалы, рейд жұмыстары белгілі бір соны анықтау үшін жүргізіледі ма? Сіздердің департамент тарапынан қандай жұмыстар жүргізіледі? Әрине, біздің департаментпен енді жедел іздестіру шаралары жүргізіліп, нақты жаңағы ойын бизнестарының анықтау мақсатында жедел іздестіру шаралары жүргізіледі. Ол жерде енді көбінесе біздерде жаңағы бұрын бірінші қабаттағы жаңағы ғимараттарды жалға алып жұмыс жасайтын еді. Қазіргі таңда мысалы айтқанда көп қабатты үйлердің 3-ші, 4-ші, 5-ші қабаттағындағы жаңағы жалға берілетін үйлерді алып, сол жерлерде ойнатып жатқан фактілер де бар, мысалы анықталып жатыр. Бізде қазір толығымен ол қадағалауда департаментпен. Енді соңғы сауалды жолдайын, енді алдағы уақытта тағы қандай жұмыстар атқарылады? Осы жалпы лудомания мен құмар ойынға қарсы күреспен сіздердің департамент тарапынан бір бекітілген кешенді жоспарларыңыз бар ма? Жалпы біздің департаментпен айтып өткенімдей жедел іздестіру басқармасының қызметкерлерімен жедел іздестіру шаралары толығымен жүргізіліп жатыр. Онымен қоса жаңа әріптесім айтып өткенде студенттермен жаңағы мемлекеттік қызметкерлермен кездесу жұмыстары жүргізіліп, алдын ала осы заңсыз құмар ойындарының құрбаны болмау мақсатында түсіндірме жұмыстары, кездесулер жүргізіліп, барлығы алдын алып жүргізіліп жатыр. Студия төрінен табылып, осылай мазмұнды сұхбат бергендеріңізге рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Сау болыңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Арнамызға енді қосылған көрерменге күніңіз мәнді әрі сәтті өтсін дейміз. Қарапайым кәмпит, макарон тұз өнімдерінің қаптама қағазынан ерекше дүниелер жасауға болатынын білесіз бе көрермен? Иә, кәдімгі қаптамадан. Егер дәл қазір бізді тәтті жеп отырып тамашалап отқан болсаңыз, оның сыртындағы қағазын тастауға асықпаңыз. Себебі қала тұрғыны София Темірболат тәтті кәмпиттерден қалған жарамсыз қағаздарды сұрыптап кәдеге жаратуда. Креативті жастың қолынан шыққан әрбір туынды экологиялық бағытта жасалады. Жақында ғана Софияның сәнді картиналары Италия төрінде өткен Милан апталығында үздіктер қатарынан көрінді. Қағазға жан бітірген қолөнерші туралы келесі бейнематериалымызда арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің кейіпкеріміз тәттілердің макарон, тұз өнімдерінің жарамсыз қалған қаптамасынан көздің жауын алатындай мынадай дүниелерді жасайды. Ерекшелігі сол, Софияның қолынан шыққан әрбір туынды экологиялық бағытта жасалады. Мәселен, достық мекені деп аталатын мына панно бірыңғай кәмпит қораптарынан істелген. Мұны жасауға қолөнер шебері 3 ай уақытын арнапты. Қазіргі уақытта осы картиналар 70-ға жуық картиналардың өзі әлем назарын аударуда. Жалпы айтқанда, бұл картиналардың барлығы арал мәселесін, қоршаған орта мәселесін қозғауда. Қазіргі таңда картиналардың көбісі макарон қаптамаларынан, арал тұз қаптамасынан және де кәмпит қабықтарынан жасалған. Жалпы кез келген қаптамадан картиналарды жасауға болады. Жалпы менің негізгі ойым, кез келген нәрсені қайта өңдеу арқылы пайда табуға болатынын көрсеткім келеді. Қазіргі таңда 15-ке жуық осы облыс көлемінде, қала көлемінде көрмелер өткізілді. Және де атап өтерім, барлығы да менің жұмыстарым жүлделі орындарды иеленген болатын.
Сәуір айында Италияда өткен Милан дизайн апталығында Софияның эко-картиналар үздік танылып финалист атанды. Кәдімгі азық-түліктен босаған қаптамалардың қиындыларынан картина жасаба кейіпкеріміз әлемді тәнті етті. Талантты қыз көрмеге Арал теңізінің тұз қаптама қиындысынан жасалған туындыны ұсынды. Ал оны жасауға бір жарым жыл уақытым кетті дейді қолөнерші. Алдымен оның сұлбасын кескіндеп, қажетті бөлшектері дайын болған соң құрастырған. Италия Милан дизайн апталығы аясында менің жұмыстарым қойылған болатын. 73 мемлекеттен қатысқан ең үздік дизайн саласындағы мамандардың арасынан менің жұмыстарым алғашында шорт-листке ілінді. Содан кейін мен финалист атанған болатынмын. Финалист кезінде мен экожүйе атты картиналар топтамасын жасадым. Олардың мақсаты осы арал мәселесін көрсету. Яғни арал мәселесі қозғалған кезде бұл жетте сирек кездесетін балықтар және қызыл кітапқа енген жан-жануарлар, құстарды бейнеледім. Және осы итальяндық мамандарға өте ұнаған болатын. Және қазіргі таңда осы менің жұмыстарым Италия қаласындағы әйгілі галереяда көрмеде орналасқан. Әрбір туындыға көз салсаңыз, оңай жасалмаған аңғарасыз, қаншама еңбекпен төзімділікті қажет етеді. София мұнымен ғана шектеліп қалмайды. Шебердің алға қойған мақсатының тағы бірі үйірме ашып шәкірт тәрбиелеу. Шебердің қол алтын демекші, жас қолөнерші бұл іс арқылы жас ұрпақты тазалыққа үндеп жүр. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы хабарымызды жалғастырамыз. Кезек қызықты деректе. Құлпынай жемісін жеп қартаюдың алдын алуға болатынын білесіз бе? Құлпынай құрамындағы пайдалы заттар бір-бірінің әсерін күшейтеді. Бұл жетекті үнемі тұтынатын адамдардың Альцгеймер ауруына шалдығу қаупі аз. Және әдетте мерзімнен бұрын қартаймайды екен. Ғалымдар құлпынайды пайдалылығы жағынан ең жақсы 20 жидек пен жемістердің тізіміне енгізген. Олай болса, құлпынайдың пайдасы жайлы бейне ақпаратты назарларыңызға ұсынамыз, көрейік. Құлпынайда маңызды микроэлементтер, дәрумендер мен минералдар бар. Олар бізге жас әрі әдемі болуға көмектеседі. Мысалы, С дәрумені тек 100 грамм жеп, сіз аскорбиннің тәуліктік дозасының жартысынан көбін ала аласыз. С дәрумені ағзада бірқатар маңызды функцияны орындайтын антиоксидант. Сонымен қатар, ол тері мен буынды жас ұстау үшін маңызды коллаген синтезіне қатысады. Кремний. 100 грамм құлпынайды кремнийдің 3 тәулік нормасы бар. Ол буындардың, байламдардың дәнекер тінін нығайтуға, терінің сертінділігін сақтауға, шаш пен тырнақтың күйін жақсартуға көмектеседі. Сондай-ақ эластин мен коллаген синтезі үшін кальций, фосфор, күкірт, магний секілді макро және микроэлементтердің сіңуін ынталандырады. Құлпынайда С дәруменінен басқа полифенолдар сияқты басқа да антиоксиданттар бар. Мысалы, антоцианиндер. Антоцианиндер кезгелген жемске түсіп береді. Сондықтан жидектердің түсі неғұрлым ашық болса, оларда антоцианиндер соғұрлым көп болады. Құлпынайда иммундық жүйенің жұмысы дұрыс аталмасы үшін маңызды органикалық қышқылдың көп мөлшері бар. Құлпынай ағзаны эллак қышқылымен қамтамасыз етеді. Бұл өте күшті табиғи антиоксидант. Сондай-ақ жидекте эллагендер де бар. Олар ағзаға еніп, эллак қышқылына айналады. Бұл қосылыс тамаша пребиотик, яғни біздің микробиота үшін керек. Денсаулық пен сұлулық көбіне оған байланысты. Мысалы, ішек микробиотасы улы заттарды заластандыруға, патогендік микроорганизмдердің өсуін тежеуге көмектеседі, асқортуға көмектеседі, май алмасуына қатысады және B1 дәруменін өндіру арқылы ағзаны энергиямен қамтамасыз етеді. Ал энергияның жетіспеушілігі ерте қартаюға әкеп соқтыратыны белгілі. Денсау адамға күніне шамамен 300 грамм құлпынай жеуге болады. Ал қант диабетімен ауыратындар күніне 70 граммнан астам құлпынай тұтынбағаны дұрыс. Тікелей эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Нарық заманында шетелдік валюта құны күн сайын артуда. Осынау құбылмалы шақта қаржыны дұрыс басқарып, тиімді валютада ұстасаңыз ғана ұтылмасыңыз анық. Қаржылық тұрғыда сауатты болып қана қоймай, бюджетті де берекелетіп білу қажет. Ендеше тақырыпты тарқату үшін әңгімемізді студиямыздың төріне келіп жайғасқан мейманымызбен жалғасақ. Таныс болыңыздар, экономика ғылымдарының кандидаты Айгүл Мәкенова. Сауалдарыңыз болса, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Көрермен хабарласып байланыс телефонымыз экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Айгүл Әкімжанқызы, студия түріне қош келдіңіз. Қазір мынау бизнес бағытындағы кітаптар, түрлі тренингтер көп, алайда бұл бағыттағы ақпараттарды енді халық әркім әртүрлі қабылдайды. Жалпы осы қаржылық сауаттылықты неден бастаған дұрыс? Қаржылық тұрғыдан сауатты болу үшін халық нені білуі керек? Әрине, кітап көп. Қазір өзі ақпараттық заман, білесіздер. Әркім әртүрлі білім алады. Неден бастау керек дегенде,
үлкен қаржы жұмсап, үлкен курстарға, тренингтерге барудың керек жоқ. Үкімет қаржылық сауаттылық туралы үлкен бағдарламалар жасап жатыр. Ол жолында үлкен ол тек республика деңгейінде емес, облыстық деңгейде де, қалалық деңгейлерде жұмыс жүргізіп жатыр. Университет деңгейінде де жұмыс жасап жатыр. Мектеп деңгейінде, балабақша деңгейінде жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан әркім өзінің қалаған, егер ақша жұмсағысы келе ме, өзінің құқы. Ал тегін білім алғыларыңыз келетін болса, қаржылық сауаттылықтарыңыз ашқыларыңыз келсе, онда мемлекет деңгейінде FinGrammata.kz деген сайтқа кіретін болса, ол бойынша барлық адам бастап яға дейін дейді ғой, барлық ақпаратты алуға мүмкіндігі бар. Сол сияқты кітаптар білесіздер, қандай кітап оқу керек дегенде барлығы айтады, бай, немесе кедей, әке деген сияқты оқыңыздар. Ешқайсысы кемдік емес, қарап отырсаңыздар. Бай әке, кедей әке болсын, мынау Бода Шофердің «Мани» атты «Күшік» деген кітабы да бар. Мысалы, қазір қазақ тіліне аударып жатыр Қазақстанда. Өте көп қазақ тіліне аударып жатқан шетелдің білікті кітаптарының барлығы қазақ тіліне аударып жатыр. Оқысын, балаларға оқытсын, ешқандай қарсылығым жоқ. Әркім өзінің деңгейінде білім алуға оның құқы бар. Сондықтан ол жағында ақпарат бізде өте көп. Кім қалай білім аламын десе, өз еркі. Тегін алғысы келсе де, ақылы алғысы келсе де. Тек ниет болса болды. Сонымен қатар, қазір әлеуметтік желіде коуч, тренер дегендер де көбейіп кетті ғой. Енді олардың ұсынатын ақпараттары жалпы қаншалықты дұрыс? Бәріне бірдей сене аламыз ба олардың? Барлығы дұрыс бағдар беріп жатыр десем, қателесеміз. Әйтсе де, барлығының беріп жатқан бағдарламаларының барлығы бұрыс деуге де болмайды. Сондықтан алғашқы қаржылық сауаттылық негіздерін ашам десе, олардың барлығынан білім алуға болады. Мынау отбасы, бюджеті, кіріс пен шығысты жинақтау, қалай тәртібі, мынау жеке жоспар жасау, мынау қаржылық жастықша деп атырмыз, оны қалай жасау керек, оның бәрі. Азы дейді ғой орысшалар, сол сияқты бастапқы нәрселерді алуға мүмкіндік береді. Егер сіз бүгінге дейін жалпы әрбір адамның қанша ақша тапқаны маңызды емес. Тапқан ол миллиондап табуы мүмкін, біреу тек 100 000 алуы мүмкін, оны қалай қанша мөлшерде сақтап қалуы маңызды. Сондықтан бұл жерде бұл беріп жатқан тренердердің, коучтардың беріп жатқан барлығы бұрыс деп айтуға болмайды. Әркім өзінің деңгейінде білгенше білім алуға мүмкіндігі бар. Сондықтан барлығына топырақ шашуға болмайды. Олардың беріп жатқан білімін жалпы тегінде алуға мүмкіндігі бар. Кітаптарда барлығын, олар оны білімді белгілі бір деңгейде кітаптан да алды, олар жан жақтан алды ғой. Дәл сол сияқты оның көп уақыт кеткен шығар, көп ақша жұмсаған шығар. Дәл сол сияқты сіз үйде отырып кітаптарды онлайн, бізде қазір көріп тұрсың, аудиокниги кітаптар да бар. Солардың барлығын оқу арқылы, бізде жаңағы FinGrammata.kz арқылы қарап отырсаңыздар, ақпарат интернетті ашсаңыздар өте көп. Сондықтан әркім өз еркі, қалай білім аламын десе де. Сондықтан коучтар, тренингтер білікті емес деп мен айта алмаймын. Жақсы білімді өзімізде бүгінде сол тренингтерден білім алып шықтық мысалы. Уақыт өткен сайын қазіргі шетелдік валюталардың құны өсіп барады. Осындай құбылмалы шақта қаржыны қандай валютада сақтаған дұрыс? Бүгінде өкінішке орай әрине біздің өзіміздің теңгеміздің құны күннен күнге білесіздер төмен түсіп бара жатқан. Сондықтан инфляцияны әрқашан ескеруіміз керек. Инфляция бұл, білесіздер, күннен күнге өзіміздің ұлттық валютамыздың деңгейін төмендетіп бара жатыр. Сондықтан ұлттық валютада ақшаны сақтау ол тиімсіз. Не қылса да, қандай жағдай болмасын. Сондықтан мен айтар едім, мультивалюта деп. Мультивалюта бұл өзіңіздің бір бөлігін теңгемен сақтаңыз, бір бөлігін евромен сақтаңыз, бір бөлігін доллармен сақтаңыз, өзіңіздің еркіңіз. Бізде швейцарлық франк бар, барлығы бар. Қайсының тек доллардың курсы ғана жоғары емес қой, доллардан да евродан да курсы жоғары валюталар бар. Қаласаңыз оларды сақтаңыз.
қазір көпшілік халық нау жеңіл ойға жегіліп несие алғыш болды. Ал экономистер болса осы тенденцияның қате екенін айтып, қазір дабылға ауып жатыр. Ай сайынғы айлық табыстан қанша пайыз жинап отыру керек мысалы? Сіз ақша үнемдеудің қай жолын ұсынар едіңіз бізге қазір көрермендерімізге? Жалпы статистиканы қарайтын болсақ, Қазақстан Орта Азия мемлекетіндегі несие алу бойынша бірінші орында тұрған мемлекет. Жалпы ол жақсы нәрсе емес. Көрініс бұл біздің қаржылық сауаттылығымыздың өте төмен деңгейін білдіреді. Жалпы Қазақстан статистикасын алып қарайтын болсақ, қаржылық сауаттылық бойынша қазақстандықтардың деңгейі 40%-ға өсті деп атыр. 40% деген. Бұл жерде қаншалықты бұл үлкен көрсеткіш? Мен ойлар едім, 40% деген бұл жерде кредит алушылардың барлығын қосып жатыр бұл жерде. Банкке қарым-қатынас жасаған, несиеге қатысты байланыс жасаған адамдардың барлығы бұл жерге кіріп тұр. Әйтсе де бұл ТМД мемлекеттерінің ішінде бірінші орынға шығуымыз бұл қаржылық сауаттылықтың жоғары деңгейін көрсетпейді. 40% деген бұл мен айта алмас едім. Сондықтан бұл жерде білесіздер ме, кейбір отбасылар бар. Ер адам үйлеріне өзінің қаражатын алып келмейтін болса, әйелдері кредитті ала береді да, соны төлесін, жолдасын, бәрібір әйтеуір бір нәрсе содан келсін деген сияқты. Бұл дұрыс емес пікір ғой, білесіздер, өзіңіз бұл дұрыс емес нәрсе. Сондықтан кредиттен кредитке өте беретін отбасылар бар. Бір отбасында 10 кредитке, 15 кредитке дейін бар. Бүгінде жаңа заң шығып жатыр, білесіздер, былтыр шықты жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң шықты. Бұл 5 миллионнан жоғары кредиттері, несиелері бар адамдардың борышқорларға қатысты шығып жатқан нәрсе ғой. Бұның барлығы кейбір отбасылардың қаржылық сауаттылығының өте төмендігі бір-біріне просто айтады да, болашақта президент рахымшылық береді екен. Соны ала берейік, біреу болмаса біреу осындай рахымшылыққа ілігіп қалармыз. Бір рет рахымшылық жасалды ғой. Сондай нәрселерді егер несие алдыңыз ба, несие алып тұрған кезде оның жауапкершілігі мойнына алу керек та. Осы кейбіреулер несие алады да төлемей кетеді. Оны қуалап іздеп жүр қанша нәрселер. Сондықтан осындайлар болмас үшін біз баланы үлкен кісілерде емес, біз үлкен кісілерде, 50-ден асқан кісілерде, одан сол сияқты бүгінгі жастарды да, жасөспірімдерде, балаларды, балабақшадағы барлығын қаржылық сауаттылыққа үйретуіміз керек. Әлемде ол тәжірибе бар ғой, барлық мемлекеттерде қаржылық сауаттылығы өте жоғары мемлекеттерде. Мемлекеттің экономикалық қауіпсіздігі бұл халықтың қаржылық сауаттылығын жоғарылығына байланысты. Сондықтан осымен біз Қазақстан қалай көрсеміз? Мемлекеттік тарапынан осындай үлкен сайттар ашылып атыр, қарап, өзіңіздің біліміңізді, қаржылық сауаттылығыңызды ашу өзіңіздің қолыңызда, әйтсе де халық оны жүзеге асырып жатқан жоқ. Облыстық деңгейлерде жұмыс жүргізіліп жатыр. Білесіздер, аманат арқылы әрбір ауылға барып көмек беріп жатыр. Несиені қалай жабу керек, қандай жолдары бар, шақ-шағымен бәрін көрсетіп, қалай жұмыс істеу керек көрсетіп жатыр. Әйтсе де бізде қаржылық сауаттылық өсіп кетті деп айта алмаймыз. Жалпы әрбір азаматтың өзінің мойнына осы қаржылық сауатты боламын деген жауапкершілікті алған кезде ғана ол көтеріледі. Сол сияқты қалай күресеміз? Жолдары. Біз университет тарапында, өңірлік университет ретінде, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде біз бүгінде барлық мамандықтарға қаржылық сауаттылық негіздерін бастадық. Барлық мамандықтарға. Сіз құрылысшы боласыз ба, сіз геолог боласыз ба, сіз жаңа президент боласыз ба бір компанияның, бәрібір сіздің қанша ақша тапқаныңыз баңыз демес. Сіз отбасылық бюджетті, жалпы өзіңіздің жеке бюджетіңізді қалыптастыра алған жағдайда ғана сіз бай адамдардың қатарына қосыласыз. Ал елде кедей адамдардың, қаржылық сауаттылығы төмен адамдардың көп болуы мемлекеттің алға шығуына өркениетті деп атамыз ғой, оған біздің ауылымыз әлі алыстап кетеді. Жаңа бір сөзіңізде айтып өттіңіз ғой, қаржылық сауаттылықты бала шақтан үйрету керек деп ше. Осы табыс табудың қандай маңдай термен келетінін, үлкен еңбекпен келетінін бала білгені жөн деп ойлаймын отбасындағы. Экономист ретінде өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз, баланы кішкентайынан қалай осы қаржыны тиімді жұмсауға, қалай қаржылық сауаттылықты балаға үйретуге болады? Әрине. Бала, бәр баланы көріп жұмыс, қолына ақша берсе, жүгіріп қайға баратын білесіз қой, дүкенге кетеді. Ол
өзі жаңа қалаған нәрсеге ақшасы жете ма, жетпей ма, жүгіріп соны алуға тырысады. Жалпы бір кітап оқығаным бар еді, өте бақуатты кісі. Баласы 6 жасқа толған кезде баланы машинаға мінгізіп алып, өте кедей тұратын аймаққа алып барған. Сол жерде рестораннан тамақ ішкізген, бала өз жерден тамақ жемеген, сол кезде аралатып барлық жағдайды көрсеткен, олайықта көгал, оның барлығы жоқ екен білесіздер ғой, сондай барлығын көрсетіп, егер өзіңнің ақшаңды болашақта сақтауды, оны көбейтуді үйренбесең, осындай жерлерде өмір сүресің. Ал егер мен саған бүгіннен бастап 1 доллар берсем, оның 50 центін ғана жұмсап үйренетін болсам, мен сол сенің үнемдеп қалған 50 центіңе тағы 50 цент қосып сақтайтын боламыз. Ынталандырамыз деп. Сөйтіп 5-18-ге толғанда ол бала миллионерлердің қатарына қосылған. Яғни баланы жастан деген қазақта мақал бар. Баланы бүгінде бала бақшадан бастау керек деп айтып атқаным сондықтан. Ол үшін барлығымыз жаппай жұмыс жасауымыз керек ол бағытта. Жаңа айтып кеттім ғой сіздерге, біз университетте қаржылық сауаттылықты барлық мамандықтарға бастап жатырмыз деп. Не үшін? Себебі бала университетте 2 кредит болсын, 3 кредит болсын осы курсты өтіп кетсе, біз несе алынып, үлкен семьяларда қарап отырсаңыздар несе алынып қойды ғой. Оны жабудың тиімді жолдарын да үйретеміз да. Егер несе алынып қойған болса, оны ұзақ жылдар бойы жауып жүреді отбасылар. Қазір қарап отырсаңыздар, отбасыларында бала үйленсе де, құда шақырса да, қыз күйеуге шықса да, жаңа бесік той, жаңағы сүндет той қарап отырсаңыздар, барлығы несеге жасалынып жатыр. Сондықтан сондай болмау үшін бала дүниеге келгеннен бастап баланың барлық болашағы үшін ата-ана мойнына жауапкершілік алу керек. Бала дүниеге келді ма, оған оның үйі, оның жаңағы мектептің қазір бәрі ақылы ғой білесіздер, иә. Жақсы мысалы Назарбаев мектебіне неге балаларды мұрагер деп атамыз, бізде үлкен мектептер бар ғой, оларға балаларды не үшін береміз біз? Баланың айналасы, айналасындағы жолдасы, ортасы жақсы болу керек. Назарбаев мектебіне қандай адамдар балаларын береді? Сол ортада бала қалыптасу керек, ортасы қалыптасу керек. Болашақ ол балалар юристтер болады, ол балалар экономистер болады, ол балалар бухгалтерлер болады, қарап отырсаңыз, иә. Сіздің өзіңіздің барлық достарыңыз сондай білікті-білікті мамандар болатын болса, өзіңіз кәсіпкерлігіңізді ашатын болсаңыз, сіздің жан-жағыңыздағы барлық қызмет көрсететін, осы кәсіпкерлікке қызмет көрсететін сіздің жолдастарыңыз. Көрдіңіз ба? Сол ортаны қалыптастыру үшін баланы жастан үлкен сондай мектептерге, университеттерге оқыту керек деп ойлаймын мен. Бұрынғылар мынау еркектің табысы береке, әйелдің табысы нәпақа деп қағиданы ұстанды ғой. Ал қазір қоғамда, отбасында кім қаржылық тұрғыда сауаттылық болса, бюджетті сол басқарғаны дұрыс деген ұстаным қалыптасқан. Негізінде жанұяның бюджетін кім реттегені дұрыс? Жалпы осы отбасылық бюджет қалыптастырудың тиімді тетіктері қандай? Осы дұрысын айтсаңыз. Бүгінде кішкене өзгеріп келе жатырмыз бәріміз, білесіздер, иә. Бүгінде қарап отырсаңыздар, ер адамдар енді бәріне мен топырақ шаша алмаймын, ер адамдарға қарағанда әйел адамдар көп ізденіп жатыр, дамып жатыр, байқайсаңыз, иә. Әртүрлі курстарға барып жатыр, тренингтерге барып, коучтар қабылдап жатыр, барлығында байқасаңыздар 80%-90% бұл әйел адамдар. Ер адамдар да бар. Ол коучтар, тренерлердің басым көпшілігі ер адамдар, қарап отырсаңыздар, иә. Басқа әлемдегі барлық үлкен мықты коучтардың барлығы миллион долларға баратын коучтар ер адамдар. Қайтсе де Қазақстанда алып қарайтын болсақ, бұл көбінесе ізденіп жүрген әйел адамдар. Сондықтан бұл жерде үйде отырып, баламен отырып, босанып отырып, декретте отырып ақша тауып жатқан миллиондап ол әйел адамдар, қарасаңыздар. Сондықтан бүгінде бәрібір бұрын айтатын еді ғой, ер адам ақша табатын, әйел адам соны әрі қарай үйде қалыптастыруға. Бүгінде қарап отырсаңыздар, кішкене өзгерістер болып жатыр. Әйтсе де бәрібір ошақтың отанасы ғой, білесіздер, иә. Соның қолында болған дұрыс. Ер адам ол түздің адамы, білесіздер, иә. Түздің адамы ол өзінің түздегі барлық қызметтерін ақша тауып келген кезде үйде
балармен бар үйдің тазалығы, тамағы, киімнің жуылы, үйдің отбасының тыныштығы бұл әйел адамның қолында ғой. Сондықтан үйге ер адам кіріп келгенде балалар алдынан жүгіріп шығып, әкешім деп ол барлық тамақ дайын тұрып, ата-енесінің қасында әйел адам отырса, жұмыс бүгінде жұмыс басты ғой әйел. Сол әйтсе де біз соны қалыптастыруға міндеттіміз. Әйелдің қырық жаны бар дейді ғой. Соңғы сауалымды жолдап үлгерейін, бізде эфир уақыты жақындап қалыпты. Қалай ойлайсыз, жалпы бүгінгі қоғамда қаржылық мәдениет бізде қалыптасты деп айта аламыз ба? 100% айта алмаймын. Жалпы қаржылық мәдениет деген кең ұғым. Оның негізі, основа дейміз ғой, негізі бұл қаржылық сауаттылық. Біз қаржылық сауаттылықты әлі қалыптастыра алмай жатырмыз. Енді толық қаржылық сауаттымыз деп біз ешқайсымыз айта алмаймыз ғой. Сондықтан қаржылық мәдениетті қалыптастыру бізде алда. Болашақта қаржылық мәдениетті елді қалыптастырамыз деген үмітіміз бар. Иә, Айгүл Әкімжанқызы, сізге көптен көп рахмет айтамыз. Осылай төрімізден табылып, маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге аман сау болыңыз, амандықта жүздескенше. Хабарымыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз көрермен. Жарқын күнде жағымды жаңалықтармен қайта қауышқанша аман сау болыңыздар.